Кітап адам баласының сан ғасырлық ақыл-ойының жемісі, тарихы мен тағылымының алтын сандығы. Адам денсаулығына кітап оқудың пайдасы зор екендігінде ғалымдар дәлелдеп отыр. Медицинада мидың жұмысы бүкіл дене организмдеріне тікелей әсер етеді деп дәлелдеген. Көбірек кітап оқыған, сурет салатын, әсіресе ақыл-ой еңбегімен айналысатын адамдарда жүйке жүйесінің басқаларға қарағанда тез дамитынын, қартайған кезде де жүйке қызметінің шаршауы, үлкен мидың қартаюы болмайтыны зерттелуде дәлелденген нәрсе. Жақсы кітап рухани азық, рухани толысудың тапсырмас дәрісі. Кітап қоғам. Әрбір кітапты оқып танысқан кезде ондағы баяндалатын суреттелетін оқиғалар адамның сезімі мен санасын нұрландырады, көркейтеді, алға ұмтылдырады. Кітаппен дос болуды өмірлік дағдыға айналдыру керек, өйткені кітаптың адамзатқа берер тәрбиесі өте зор. Өмірде кітап оқудың адамға берері көп. Шындап келгенде, әр кітап бір-бір тәжірибелі ұстазға, адамның ақыл қалтасына ұқсайды. Негізі, кітап оқу өмірде қателікке бой алдырмау үшін басқалардың тәжірибесімен танысу дегенді де білдіреді. Адамға таптырмайтын бірден-бір пайдалы дос – ол кітап. Ешкімнің мазасын алмайтын, керек кезде жанынан табылатын, қиналғанда ақылшы болатын, үйреткен ақылына ақы сұрамайтын, жан сырыңды серпілтетін, көңіліңе шабыт қондыратын, өзі үн қатпаса да өзгенің ішкі әлемінен егілетін, дұрыс таңдау жасауға жол сілтейтін, әр адамды жалықтырмайтын серік деуге де болады. Білімдікке де баулитын кітап. Ендеше кітапты аяқ асты етпейік, ол қастерлі киелі ұғым. Кітапханамызға келіп түскен жаңа кітаптармен таныс болыңыздар. Филология ғылымдарының докторы, Қонаев атындағы заң академиясының профессоры Сәрсенбі Дәуітовтың бұл еңбегі айрықша тақырыпты қозғайды. Ғибратнама бұл ескіден қалған дана сөз, бабалар сөзі, ғұламалар сөзі. Сондықтан да автордың ұзақ жылдар бойы жинаған бұл еңбегі қазақ оқырмандары үшін ерекше орны бөлек дүние болары сөзсіз. Мұқағали тілі сөздігі. Бұл сөздік 1064 беттен тұрады. Ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың 5 томдық шығармалар жинағында бар 13348 сөзбен 5035 тұрақ тіркес түгел қамтылып, оларды қайталанып қолданылған саны көрсетілген. Бұл сөздік бір сөздік емес, ол түсіндірме сөздік пен жиілік сөздіктерінің қосындысынан тұратын жиынтық сөздік, яғни екі түрлі сөздіктің бірлігінен құралған сөздік. Прозашы, публицист Мархабат Байғұттың 7 томдық шығармалар жинағында толғамдар, әңгімелері мен хикаяттар топтастырылған. Белгілі қаламгер Заря Жуманованың Ақбота дейтін кітабына енген шығармалары негізінен өскелең ұрпақ тақырыбын көбірек қаузайды. Жасөспірімдердің өмірі, арман тілегі кітаптың өн бойында тұнып тұрғаны байқалады. Ал жинақтың соңғы бөлімінде аударма саласынан бірер еңбектері топтастырылған. Жазушының ойлы да тәрбиелік мән-мағынаға толы осынау еңбегі талғамы нәзік, талабы жоғары оқырмандарға арналған. Жазушы Елен Әлімжанның Анажар романында автор бүгінгі қоғамдағы күрмеуі қиын күрделі проблемаларды бас кейіпкерінің басынан кешкен тағдырымен байланыстыра баяндау арқылы адамзаттың әлемдік мәселелердің мәніне оқырман назарын аударады. Ал ескі жара хикаяты мен қоларба деп аталатын әңгімесі нарықтық қатынастар кезіндегі қазақ ауылдарының жай-күйінен сыр шертеді. Кітаптағы шығармалар салмақты оймен, көркем тілімен де оқырман көңілінен шығатыны сөзсіз.